Сәлем, достар! Гуми влог каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Гуми, Аян және Анеля. Анеля. Анеляның тамағы ауырып қалды кішкене. Біз бүгін қызықты ойын ойнайын деп тұрмыз. Бұл ойын образ таңда деп аталады. Бұл ойында екі қыз ойнап жүр екен. Сосын давай видеоға түсірейікші деп шештік. Қазір Анелюк, Аякош отырады, біз Анелюкеміз екі жақта үйдегі қалаған киімді ұстап тұрамыз. Аякош или мына жағын, или мына жағын таңдайды. Содан кейін соны киіп, бізге сол образды көрсетеді. Бақ, ол, татенің киімі? Менің киім болуы мүмкін, татенің киім болуы мүмкін. Әлде өзінің киімі? Иә, өзінің киім болуы мүмкін. Видео қызық болады деген ойдамыз, сол үшін видеоны соңына дейін көріп, бізді қолдап, бізге лайк басып кетіңіздер. Лайк басып кетіңіздер. Міне бізде Аякош бірінші бастайды. Қазір Анелюк екеуміз екі жағында киім көрсетеміз. Анелюк, Аякош үш нәрсе көріп тұрған жоқ. Ал Аякош, қай жағын таңдайсың? Так, сен ана жерге қоя тұр. Келесі, Анелюк, Аякош қай жағын таңдайсың? Келесі, Аякош қай жақты таңдайсың? Ал енді осы образты Аякош бізге киіп көрсетеді. Міне достар, Аякош осындай күшті образ таңдап алды. Өзіне прям күшті жарасып кетті. Және басында осындай кепкасы бар. Міне Аякоштың таңдап алған образы. Қанымаңыраш, күшті жарастыру өзіне. Шляпа. Шляпа емес, ол кепка, кепка деп кетті ма? Енді менің кепкам ғой. А так үстіне күшті жарастыр. Келесі бізде енді Анелюк. Достар, келесі бізде Ангелюк, және біз осындай киімдер дайындап отырмыз. Айна, ашса киіміңді деп ашсай. Ал, қайсын таңдайсын? Ангелюк, Ангелюк. Нана таңдады. Келесі осындай киімдер таңдап тұрмыз. Аяқ, Ангелюк, қайсын таңдайсын? Нана таңдады. Ангелюк уже асты мен үстін таңдады, қазір сол образды бізге киіп көрсетеді. Оны асылмайды ғой, мына кішкентай ғой. Болмайды. Таңдап алған образың, давай бізге киіп, жоқ, киіп көрсетесің бізге. Міне, Ангелюк осындай образ таңдап алды. Аякоштың спортивкасын астында үстінде таңдап алды ғой. Ангелюк шалбар деген кәдімгі күшті болып тұр ғой, саған капри болып. Алдын ілші, капюшонын кей сосын. Капюшон киямайатыр. Кәні маңырыш. О, күшті кетші түріне өп кетті. Күшті жарасы тұр ғой. Әна, капри боп тұр ғой. Аякоштың трикосы саған, Ангелюк. Супер. Келесі бізде енді Аякош. Келесі бізде Аякош. Аякошқа күшті киімдер дайындап қойып отырмыз бұл жолы. Күшті де киімдер дайындап. Мен кім таңдап? Мен кім таңдап? Қайсы? Мен кім алсай? Мен кім алсай? Мынаны алып отыр. Давай, келесі Аякош таңдай ғой. Менкі күшті. Менкі вообще күшті ғой. Күшті кофты менкі. Кофты деп айт қойыппын ғой. Осын таңдады ма? Келесі осындай киім. Нама? Күшті образ шығып отыр Аякошта. Олар таңдадың ғой. Киіп көрсет енді бізге. Нама, үлкен ғой. Білмеймін, үлкен кішкентай деген кию керек. Та-дам! Міне Аякоштың таңдап ал. Біз жаңа Анелюкеміз мазақтап едік қой, соған қойшы әдемі ғой дейді. Мынау деген қарасаңыздаршы, менің триком деген. Жиырылып қапты ғой. Осыны кие берсең болады екен ғой, көше күшті жарастырдыңыздар, айтыңыздаршы. Әлиханның қалпағы күшті жарастыр ғой саған. Әне өбе пісмілай. Ойында болғыз кетті. Ал достар, Аякоштың образы қалай сіздерге? Анелюк күшті болып тұр, иә? Шағымдап тұрш деп лақты жүрген не сөткін? Күшті жарасып тұр, иә? Иә, күшті жарасып тұр. Белін деген андай тартып тастадық. Менің триком. Өстіп көшеге шыға бер енді, Аякош. Алихан, қалпағы күшті жарастырсаң, кепкі ма қалпақ па қалай? Келесі бізде енді Анелюк. Келесі бізде Ангелюк. Ангелюк арманда отырмаған күшті киімдер шықса екен деп. Бірақ біз оған қызық-қызық киімдер дайындап қойдық. Кеттік.
Тандас менің вообще күшті. Менің күшті, давай, қайсын тандайсың? Қарама. Қарама қойдым. Қайсын тандайсың? Дам-дам-дарам-дам. Нан тандайсың ба? Ал, достар, біз осында киімдер дайындадық. Анелі, қайсын тандайсың? Мен тандандай күшті менің күшті. Әй, қоштықын таңдадың ба? Айттың ғой мен таңда деп. Ой, ну ладно. Ал енді осына кейіп көрсін. Достар, Анелюктің үстіндегі образға мына кепка деген күшті келеді. Сол үшін осы кепканы беріп атырмын. Анелюк, енді бізге образыңды көрсет. Міне, достар, Анелюктің таңдап алған образы. Прям күшті болып тұр, Анелюк, е? Ұнап тұр ма өзіңе? Үлкен болып тұрған күшті, футболқысы папасынықы, ласена аякоштықы, и кепка аякоштықы. Шашы андай түйіліп, хвостика дұрыс болмайтыр, кепкісі дұрыс келмейтір. Күшті образың, Анелюк өстіп кесісің болады кен қой папан футболқысын. Дей, футболқа қол. Я күшті жарасып кетті тәтесіне. Қалай, достар, Анелюктің образы ұнады ма сіздерге күшті таңдап алды өзіне. Ласина деген, кішкентай ана тұрсып қалған, кішкентай ласина бұтыр, негізім, нағыздың ласинасы бұл. Достар, келесі бізде, аякош және біздің дайдап қойған киімдеріміз. Ал аякош қайсын таңдайсын? Қайсын таңдайсын? Келесі бізде осындай образдар. Ал аякош қайсын таңдайсын? Мен кім таңда? Мен кім таңда? Ең үтінді. Тәтесінің кін таңдады. Және қандай образ шыққан көреміз. Не, күшті кемдер мұ? Тәтенің кешегі шалбары. Менің футболкам. Саған күшті жарасатына сенімді бұн. Міне бізде аякоштың образы. Сәлем, достар. Кән аякош маған ғырыш? Ана жетін салқ көпті ғой үшіне. Пседе болып тұр футболқысы. Күшті болып тұр ғой. Аякош оверсайздың оверсайзы болып тұр ғой. Сен киімдерің деген. Сістер көрсін. Сістер сұлындастас. Қалай өзіңе ұнады ма аякош образың? Е. Күшті болып тұр шықты. Күлі бас айналбады. Қанына бұлай қарай айналшы. Педе киімдер. Күшті кемдер шықты, аякош. Күшті таңдадың. Достар, бізде осында кішігірім ғана ойын шықты. Негізі аяқ кемдермен, тағда көп кемдермен ойнаса, әпше күшті болады бұл ойын. Міндетті түрде ойнап көріңіздер. Достар, сіздерге бүгін қай образ ұнады? Комментария жазып кетіңіздер. Анелюктің тамағы бүгін ауырып тұр. Негізі жазылды, бірақ тамағының дауысы әлі қалпына келмей отыр. Да. Бізге лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Және бізге видеоларға идея жазып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше. Сау болыңыздар. Пока-пока. Пока-пока. My appetite. Don't leave me alone.